Ал Павлодар облысында жер астынан шықпай қарсылығы акциясын өткізген кеншілердің наразылықтары орынды болып шықты. Шахталардың қажетті деңгейде жеделдетілмейтіні мен құрғыларға қатысты айтылған сынды Майқайың ауылындағы алтын өндіретін кәсіпорынға арнайы тексеріспен келген мамандар анықтады. 30-ға жоқ кенші компания басшысы жалақларын көтеріп, еңбек жағдайын жақсартпайынша жұмыс орындарын тастап кетуден бас тартқан соң кәсіпорынға тексеріс басталған. Нәтижесінде азаматтардың жиі түскі үзіліссіз жұмыс істегендері белгілі болған. Және жер астындағы жұмыстан соң қарапайым жұмысшыларда жуынатын да мүмкіндік болмапты. Сондай-ақ жалақыдан да олқылықтар табылған. Акционерлік қоғамның қызметкерлеріне тағайындалған еңбекақы ең төменгі талаптарға да жауап бере алмапты. Осыдан соң компания басшысы кеткен қателіктерді жыл соңына дейін жоюға уәде берді. Ал Павлодар облысы бойынша еңбек басқармасы жұмыс беруші тарапты бақылауға алатындарын айтады. Алпыс шахтасында шахтерлардың еңбек құқығына қатысты талаптар сақталмай келген. Олардың жұмыс істеу үшін құрал жабдықтар, арнау киімдер жетіспей келген.